Осы елорданың сол жағалауындағы ең әсем алаңдардың бірі сулы жасыл желек жол астаналықтарды енді қуанта алмайды. Ұлттық ашекелер қызылды жасылды гүлдермен көз тойдырар орын жаңартылып, бұдан былай басқа стилде безендіріледі. Жөндеу алаңындағы жағдайды тілшіміз Кәусар Аяпберген қызы көріп, сулы жасыл желек жолдың келешегін біліп қайтты. Елордадағы ең көрікті әрі сүйікті орындардың бірі Хан Шатырдан Ақордаға дейін жалғасып жатқан мына әсем алаңқай жақында мүлде басқа кейіпке енетін болады. Халық ішінде сулы жасыл желек жол аталып кеткен ол, бұдан былай көшпенділер өркениетінен сыр шертпек, тіпті көптің көзі үйреніп кеткен мынадай сақина білезіктердің өзін басқа мүсіндер алмастыратын болады. Таңның атысы күннің батысы асықпай басып, кіші жас ел құратын сулы жасыл желек жол міне бір апта ішінде мынадай күй көрсетті. Бірақ көп ұзамай бұл алаң ұлттық нақышта бедерленіп, ондаған шақырымға созылған нағыз өнер туындысына айналмақ. Нысанды дер кезінде қарашаның соңына дейін тапсыру үшін мұнда 200-ге тарта жұмысшы талмай еңбектеніп жатыр. Сол жағалаудың бір шетін екіншісімен байланыстырып жатыр деуге тұрарлық, бұл алаң 365 шаршы метр аумақты алады екен. Сондықтан оны 4 жөндеу алаңына бөліп тастапты. Алғашқысы биыл күзде, қалғаны астананың келесі туған күніне дейін жөнделіп бітпек. Плитки из цементного песчаного раствора. Бұл аумақ толығымен қайта жөнделеді. Ескірген цементті плиталардың орнына гранитті кеспе тастар төсейміз. Жаңа жарық шамдар мен егілетін жасыл желекте композицияға сәйкес өзгеше көркемдік стильде болады. Сондай-ақ бейне бақылау камералары орнатылады. Жерге төселетін кеспе тастардың әрбіріне қазақ халқының басты нышандарының бірі ою-өрнек бедерленеді екен. Мұның өзі жерге кілем төселгенде әсер береді. Ал мына әшекей бұйымдар енді қаланың басқа орындары көріп қосатын болады. Кәусар Аяпберген қызы, Артем Злобин, Марат Құрақов, 7-ші арна.